Барлығыңызға сәлем! Бүгін 9-ы, ертең 10-да бізде рейс. Ал бізде әлі чемодан жиналмаған. Бірге жинаймыз. Мен жақында Пиндуодуо сайтынан осындай бокстар деймін ба, бұл чемоданның ішінде аккуратно болып тұру үшін заказ берген едім. Мына косметика салуға, мынаны, не знаю, бірдеңе салуға әйтеуір, мына киімдер салуға, ішінде де бар бұның. Осымен енді аккуратно етіп салатын боламыз. Нәзік сенің дауысы естіледі алыстан. Жаныңа мені шақыршы қайтадан. Салқын жарық сәулесінен мен тұрмын. Мындай мешоктарды алдық, соны салып жатыр енді. О, о, молодец! Менің шығарып қойған киімдерім. Осы киімдерді алып бардым. Мына күйеуімдікі. Вот, мында барлығын жинап қойдым. Мында косметичка тұр ішінде. Сосын мында киімдер. Барлығын жинап қойдым. Қазір енді осыны чемоданға саламын. Салып, жинақтап қойдым. Мында күшті болып тұр. Мына жерде бос орын бар. Мысалға, мынаны алып, мына жерде мынаның үстіне қоюға болады да, мына жерде пустой болып тұр үсті. Вот, мынаның ішінде киімдер, аяқ киімдер. Мынау ыңғайлы екен. Мен даже не киіп кететінімді де ойластырған жоқпын. И не киім алып кететінімді де. Яндекс болса, тұра береді ғой, ақшасы жүре береді. Арада қанша уақыт өтсе де, мен сені сүйемін. Шамсыз білмей отырмын өзімен. Бәрі әдеттегідей, көздерім әбден үйренбеген. Сенсіз бұл өмір мәні болады тек бекер. Тауыққан келесі өмірде сен осында таппасың. Бір күлеміз, бір жылаймыз. Мен үшін осы жан сезімнің бәрі тек жүрегімде. Саған сағынышымды кездескенде айтамын. Талай сөздер бар айтарым. Ерекше бұл сезім. Әрдайым сен есімдесің. Жаңбырдың астында біз билейміз айнала. Ешжан керек емес маған әлемде, өйткені жүрек қалайды тек өзіңді. Қазір Астананың аэропортындамыз. Жұмыстың кілтін бірге алып кеттім. Пиджагымның қалтасында қалып қойған ғой, сонымен ұмытып кеткенмін беруге. Кездескенде қоштасқың да келмесе, дұрыс шешім қабылдайық ендеше. Менде үлкен сағыныш бар, үміт бар сенде ше. Менің жаным жай табады сенбесе. Дұрыс шешім қабылдайық ендеше. Сенде мәңгі сүйе алатын мен бармын. Әдемі жермен жүріп келатырық Экспоға. Мынау Экспо ғой, иә? Білмеймін. Меганың ішінен өтіп, артында Экспо. Қалай жақсы. Біз Дубайға. Давай, жақсы аэропортқа кетеміз дейсің ғой. Дубайға кеттік пе? Ана багажын отделік өзің барып табатын сияқты. Последний раз, сұрақ: последний раз Астанада қашан болдың? Қашан болдыңыз? Сұхбат алып жатыр екен ғой. 3 жыл бұрын, 4 жыл, 3-4 жыл болды. Содан кейін келіп тұрғанымыз ба осы? Астанада төртінші визитім. Да, бопты. Labyrinth. Do you think I'm stupid? Do you think I'm batshit crazy having you on my mind? Do you think I'm helpless? My algebra gon' equal you every time. Do you think I'm calling? Do you think I'm calling out your name every night? Girl, I've fallen for you. Сізге Астана ұнап жатыр ма? Нормально. Ең үстіңгі этажға көтеріліп жатырық. Айналып жатыр, астына қарап жүр. Басың айналады да. Нормально. Да? Ойланып қалдым. А? Жаннымен жүрейін ба? Мына бас киім. Күшті екен. Вау, мынаны қара. Күшті. Алаулап күн батса, қырдасып кетуші қалғатай сырласып. Ей, екеуін алып кетті ғой. Басқа Windows'ын әкер деп кетті мысалы. Ау? Windows'ын әкер деп кетті, мен кім айтты, бірдеңе қылып әкер деп кетті. Вообще, да? Дұрыс жұмыс жасамайды айтишниктер вообще. Балалар. Мені алыңдар жұмысқа деп. Красота. Мынау не? Мына здание. Мынаны қара, кілең андай здание здание болып жатыр, иә? Сағат көрсеттім. Мына жақтан бүйтіп қараймын ғой. Жүрегім дүрсілдеп жатыр. Әлі дүрсілдеп жатыр жүрегім. Привет. Привет. Сөйлемей ма, не? Офицер келмейді. Ой, көзін айналдырып қояды өзі. Ұмытсам сол күнді, сол күнді кеш мені. Есте ғой, дариға, жайлау гүл кештері. Үстіңгі так этаждан түстік, сегізінші этаж, жоқ, жетінші этажда жоқ қой, әлі қарап отырмық. Ай туып, жұлдыздар жанғанда, қол созып көктегі арманға, жүргенге жүректен, жүректен өшпеді. Жақсы еді, дариға, жайлау күн кештері. Жүргенге жүректен, жүректен өшпеді. Есте ғой. Аралап болдық үшін сұхбат. Шай. Қашып кеттік біз. Қайтадан аэропортқа отырып көрмедім. Рейс күтіп отырық, сағат 8 болды. Так, енді примерно бір 2 сағат күтсек, сосын ұшамыз. Еще Абу Дабиден Дубайға дейін барамыз. Күшті осы су. Андай формасы күшті. Наконец. The weather is mixing our plans a little bit. Багажымызды алдық, енді сим карта алып жатырмыз мында. Вот, сосын ары қарай Дубайға кетеміз. Біз аэропорттан шықтық. Дала деген енді ужасно болып тұр, влажный деген. Nice to meet you. She's Ah, nice. Because very interesting. Ah, okay. I have another car bigger than this, so we can go all together. Okay, bro. Неше минут, 30 минут тұрдық па мына жерде? Кетті ғой кәдімгі. Я не вижу. Білмей қалған шығар, дұрыс қарамаған шығар. Шошып кеттім ғой. Мошенниктер, мошенниктерге беріп қойдық па ақшаны деп. Қазір қай жаққа жатамыз, қай жаққа барамыз деп 707 мына. Так, біздікі номер 707. Жеті киелі сан ғой, жан. 707. Екі жеті бар. Опа, ойбай, мынаны не істеп. Вау! Вот, еще осындай. Ішханасын көрсетейін. Күшті, таза. Мына жерде көбісінде осындай апартаментпен жүреді екен. Кухнясы тұрады, и тут столикпен. И негізінде іші өте кең. Күшті. Қараңыздар. Осындай диван. И тут терезе, просто қараңғыда и қорқып тұрмын ашып көрсетуге. Вот, ну, вид осындай. Ертең таңертең көрсетемін қандай болып тұратынын. Пока. Пока дым көрінбейді. Біз уже келдік. Жуынып алдым. Қазір отырмын. Аға ұйықтап тұр енді. Қазір мен де ұйықтаймын. Сағат таңертең болды негізінде. Но біз енді келгеннен кейін Роман уже